Бұл қыз аты жөнін жариялаудан да бет жүзін көрсетуден де бас тартты. Еріксіз бір опасы еркектің құрбанына айналған ол мейірімсіз атана бауырларының онсыздан нұқсан келген ар ұятына одан сайын жара салғысы келмейді. Ұяттан күйіп жанған қыз өзін зорлаған адамның үстінен полицияға ар жазуға да батылы жетпеген. Ал жүкті екенін білгенде ауылдағы ата анасынан қолдау іздеп барған. Бірақ туған туысы өзіңнен я ішіңдегі баладан арыл дегеннен басқа ақыл кеңес бере алмапты. Мен келгенде мұнда 9 қыз болып тұрды. Әрине бірі үлкен, бірі кіші, өзімнен үлкен қыздар өзімнің әпкемдей болды. Негізі өзімнің туған әпкем бар, бірақ ол ондай жақсылық жасаған жоқ. Осы іштегі қыздардан көрдім. Және бар жақсылықты осы Таңсұлу апа анамыздай болып кеткен арамызда. Анамыздың бермеген көмегін қолынан келгенше көмектесіп, өзінің қамқорлығын білдіріп атыр. Ұлымды жалғыз өсіруге жігерім жетеді дейді ол. Сәби бір жасқа толған соң Алматыға жол тартпақ. Сол жақта көмек көрсетеміз деп қызды күтіп отырған кәсіпкер демеушілер көп. Қазіргі таңда 4 ананың 3-і де жаңағы перзентханадан келген. Біздерге балалар мен сәбилермен, сәбилері бір жасқа толғанша осында тұрады. Жаңа толық қамтамасыз етіледі тамақпен, балалардың жаңа қажетті заттарымен. Сондықтан осындай жағдай жасалып отырғасын, ол аналар өздерінің ары қарай бір жасқа дейін осында тұр, бір жастан кейін өздері жаңағы тұратын жаңағы балаларға берілетін көмек ақыны, төлем ақыны жинақтап, пәтер жалдап, өздерінің ары қарай өмірге деген көзқарастарын дұрыс қылады деген сенімдеміз. Ақтөбеде ана үй ашылғалы бері 21 қыз келіншектің панасы болды. Оң жақта отырып бала көтерген қыздың бірі баласының туған әкесіне тұрмысқа шықса, 16 қызды әкешесі үйіне қайтарып, немерелерін бауырына басқан. Сондай ақ бір қыз дипломмен ауылға бағдарламасымен жұмысқа орналасқан. Ел бойынша ана үйлері ашылғалы 500-ден астам шарана анасының бауырында қалған. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәуліп.